Ежелден тіл ғылымы философиямен тығыз байланыста дамып келген. Қазіргі ғылымдар өз бастауын философиядан алса, олардың арасында лингвистика философиямен етене араласып, өз кезегінде философияның дамуына да өз ықпалын тигізген. Өйткен адамның сана-сезімі мен абстрактылы ойлау жүйесінің тілмен тікелей байланысы бар. Философия күллі ғылымдардың, соның ішінде тіл білімінің де әдіснамалық негізі болып саналады. Ғылымдардың дұрыс бағытта дамуы үшін бағыт-бағдар сілтейді. Ал Берікбай Сағындығұлы, әлем бір тілде сөйлейді деп түйін түйген ғалым. 1939 жылы 24 мамырда Қызылорда облысы Қармақшы ауданы Қашқансу ауылдық советіне қарайтын 6-шы ауылда Чапаев атындағы колхозда дүниеге келген. Бала күнінен әңгіме, уағыз тыңдап, есті болып өскен Сағындықтың ұлы Берікбай кітапқа да құмар болады. Мектепті үздік бағамен тәмамдап шыққан зерек бала үшін әр сабақ бір төбе. Бірақ математикаға жаны жақын Берікбайдың өндір арманы филолог болу емес еді. Математикаға барам деп жүрген жылдан оқуға түсетін жылы айныдым. Айныған себебім жағы мектептің мұғалімдерін бір ауыл шаруашылық жұмысына апармайтын. Енді салпылдатып апарып салып қойды. Күріш отайтын болса, күріштің отағына салды. Қандай ауыл шаруашылық жұмысы бір жаз бойы да сол, күз бойы да сол салпақтап жұмыста жүреді. Бұрын ондай болмайтын. Беделі кете бастады мектеп мұғалімдерін. Сонда мен ойладым оныншыда бітіргеннен кейін. Ай, мен математикаға түседі екенмін, ауылға келіп мұғалім болады екенмін, осындай салпақтап жүреді екенмін, оның не керегі бар? Онан да мен журналистика факультетіне түсейін. Журналистика факультетіне түссем ауданда бюро мүшесі боламын. Бюро мүшесі болса қандай, бүкіл аудан тік тұрып аяғынан құрметтейді. Сондықтан қой, мен журналистика түсем деп журналистика факультетіне түстім. Сол 59 жылдан бастап осы Алматыда университет қабырғасында болдым. Әрине мамандығымыз әртүрлі болғаннан кейін бетен сол журналистика факультетінде оқыды, с отличием оқыды, қызыл дипломмен бітірді. Ол кісінің өзінің журналистік тілге деген таланттылығын біз мектептен білетін тұғымыз. Өйткені мектепте біз шығарма жазамыз ғой. От шығарма жазғанда бекеннен сұраймыз, тілдің, қазақ тілінің қалай жазылатындығын, қалайдың оны грамматикалық. Ол үшін қандай сала болмасын қиындық тудырмас еді. Себебі бала күнінен кітап кеміріп өскен Берікбай Сағындығұлы өзінің ғалым болатынына сенген еді. Екеуміз қат бөлімінде бірге жұмыс істедік. Әділхан Нұршайықов екеуміз. Сонда ол кісі айттым, мен қанша журналист болып, қанша жақсы жазу жазғаныммен сіздердің қатарыңызға теңесе алмаймын. Менің мамандығым негізінен математика болады. Математикаға болса да салмай қалдым. Бірақ мен бәрібір мен ғылым қуамын. Математика болмағанмен басқа ғылым саласын қуамын. Ғылыммен шұғылданам, мен тастаймын деді. Ол кісі сенен жақсы журналист шығады. Сен нені тастама деп маған кеңес берді. 1945-1955 жылдары Ақжар совхоз орталығында орта мектептің оқушысы болып қызмет атқарып, 1957-1962 жылдары Киров атындағы қазму филология факультетінің студенті атанады. Оқу ордасын үздік бағамен тәмамдап, 1962-1972 жылдары Республикалық социалистік Қазақстан газетінің редакциясының әдеби қызметкері қызметіне кіріседі. Журфакта оқып жүріп, 4-ші курстен бастап, қазіргі қазақша атыны социалистік Қазақстан бұрынғы. Сол егемендік Қазақстан қазіргі аты бұрынғы социалистік Қазақстан газетінде өндірістік практика өтіп, ол практика кезінде өзінің сауаттылығын, сондай жақсы журналист екенін, тілді жақсы білетіндігін көрсетіп, бір жағынан оқып жүрді, бір жағынан жұмыс істеп айлық алып жүрді. Ғылымға келуі, этимологиямен шұғылдануы маған байланысты болды. Мен Мәскеуге барып, жаңағы Әмір Нәжіп деген ғалымды мен де жақсы танушы едім. Үйіне барып,
Содан кейин үйүнө тамак ишип аэропортко мени чыгарып салууга берип коюп келген болатын. Сөйтүп самолет 4 саатка кешигип ушатын болуп мен самолетте отуруп калдым. Неде вокзалда. Сонда берип коюп үйүнө кайтып кетпей, кайт десең де кайтпай менин жанымда сиздин аңгемеңизди тыңдайм деп отуруп калды. Кәкен Ахан деген болду. Тил билиминин негиздери деген китабым сол 67-нчи жылы неден китапканадан көрүп калдым да сонун устазы эмне жазат экен деп окудум. Ол мен окуп жүргөн кезде онун китабы чыккан жок бала. Сонун карасам жагы тил билиминин математика менен байланышы деген бул көзүм оттай басылды. Тон математика менен тыгыз байланышатын жерлери бар экен. О, мен энди бирден болмаса бурун философия боюнча, философия немесе тарих боюнча ғалым болам деп жүргөн тогум. Тогон дайындалып жүргөн тогум. Калай да аспирантурага түшүүгө. Бирок ол кейин, кейин ол пикиримден айнып 67-нчи жылы сол Ахандын китабы себепкер болду да акырында окууга түшө алмай жүрүп аспирантурага 1972-нчи жылы барып түштүм. Оган дейин эч кандай мүмкүндүк болмады. Я сырттай окууга, я түшүп окууга мүмкүндүк болмады. Жатпай турмай тырысып окуганын аркасында бизди университетте жумуш иштөөгө алып калды. Бекен сол социалисттик Казакстанда өзүнүн шеберлиги менен стилист деген мамандыкка дейин жетти. Журналистикада газетте стилист деген значит әдебилік, басқа да тіл жағынан газетті жаңағы дұрыстау осы жағына қарайтын адам ғой. Енді осындай білімділігімен сөйлер жұмыс деп сол газетте көпке дейін маман болып жоғарғы бөлім деңгейіне жауап секретарға дейін көтеріліп уже алды артымызды тани бастады. КСР Ғылым Академиясы Тіл Білімі Институтының аспиранты болып тіркелген күннен бастап, ол өзінің негізгі арманына бір табан жақын қалған сезе. Ол үшін тілдің шығу тарихы жұмбақ әлеме. Рухани ләззат аламын. Сондықтан өте мен мамандығымды ауыстырғаныма ешқандай өкінбеймін. Қазір бүкіл қатарым емес, менен үлкендер де мойындайтын дәрежеге жетті ғылым жағына. Сол 1972 жылдан бастап ғылым менен айналысуға, әсіре тіл мамандығы менен, оның ішінде ма түрік тілдерінің қырсырларын зерттеу менен айналысып келіп, Москваға барып, өзінің аспирантурасы, Москваға өзінің ең бірінші кандидаттық жұмысын қорғады. Сөйтіп бірінші күннен бастап ол өзінің жолдастарының арасында, өзінің әріптестерінің арасында жалпы журналистер қауымы, тіл тану, тіл білімі қауымында көріне бастады. Ең соңғы жетістігі ғылыми жұмысы, докторлық жұмысы. 1977 жыл. Москва мемлекеттік университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы Наджиптің жетекшілігімен 14-ші ғасыр түркі жазба ескерткіштерінің салыстырмалы лексикасы атты тақырыпта кандидаттық диссертация қорғап шығады. 2009 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университет филология факультеті қазақ филологиясы кафедрасының профессоры атанады. 40 жылдан астам уақыт қызмет істеп, 200-ден астам ғылыми және публицистикалық еңбектері жарық көреді. 8 оқу құралы мен 3 монографияның авторы. Септиктердің тарихына байланысты айтып жүрген ойлары. Содан кейін сөздің басындағы и, ж, ж сәйкестіктер дейтін бар түркологияда. Осы теорияға байланысты айтып жүрген тың ойлары адамды ерекше бір толғанысқа түсіреді, ойландырады. Мына түркологиядағы жаңа бір бағыттың басталуына мүмкін болашақта түрткі бола ма деген ойымыз бар. Үш бағытта жазылған адам публицистикалық бағытта, діни танымдық бағытта және ғылыми бағытта жазылған. Сол үш бағытты қоса есептегенде 200-ден астам мақалам бар мен жазған, жағы кітаптардан басқа. Бұл ненің кезеңінде ғылымға мен шындап көңіл бөлдім. Тарихи фонетика, тарихи морфология, тарихи лексикология осы үш саланы мен қатар алып келе жатырмын. Өзгелерге ұқсамайтын ерекше бір теориясы бар. Ол теориясы жаңағы тілдің басқа салаларын зерттей келе
өзінің бірнеше 40 жылдан астам уақыт ішінде жүргізген зерттеулері бар, тілдік фактілерді салыстыруы бар. Тарихи салыстырмалы зерттеуінің арқасында түркі тілдерінің фактілерін, жалпы түркологиялық кеңістіктер теорияны жақсы меңгерген арқасында ол кісі түркология деуге болады, немесе қазақ тіл білімінде силаба фонема дейтін өзінің теориясын ұсынып жүрген кісі. Берікбай Сағындықұлы ғылым баспасына жарық көрген аудармаларында былай деп пікір түйеді. Ақиқат сыйыда түркі халықтарының тіл тарихын, әдебиет тарихын, ондағы жанрлар және басқа да ерекшеліктер негізін, мысалы дидактикалық әдебиет, дүниеуи әдебиет көздерін ашып, олардың тамырын талдау үстінде таптырмайтын құнды мұра болып табылады. Мысалы, Алхон Енисейді өзіме қажетті дәрежеде оқып түсіне аламын. Ұйғыр жазбаларын да өзіме қажетті дәрежеде оқып түсіне аламын. Тек қана мен араб жазуының ғана маманы емесім, бәрінде. Сондықтан 5-ші ғасыр мен 15-ші ғасырдың аралығы мен үшін уже өте қажетті де, өте мен сүйікті де ісім айналған зерттеу. Өте жақсы игерген саласы деуге болады. Саусақпен санарлық Қазақстанда бір-екі осы мәселемен айналысатын адам болса, соның бірі Берікбай Сағындықұлы, ол орта түркі жазба ескерткіштерінің тіліне байланысты еңбектердің авторы. Бұл кезде осы профессор Сағындықұлының орта түркі жазба ескерткіштерінің текстологиясын жете білуі ол кісіні басқалардан ерекшелендіреді. Себебі тарихтан белгілі жазба ескерткіштердің негізгі қоры Ташкентте, Стамбулда, содан кейін Европаның бай кітапханаларында сақталған. Ал біздің Қазақстанда жазба ескерткіштердің бай қоры бар деп ешкім айта алмайды. Сондықтан сирек кездесетін қолжазбаларды қолға түсіріп, оның текстологиясын жасау, ол кез келген ғалымның қолынан келмейді. Ол үшін араб тілін білу керек, араб алфавитін жете меңгеру керек, содан кейін сөздің тарихын білу керек. Жаңа бір теория үшін шығарады. Оны өзі түбіртек теориясы деп атайды. Түбіртек теориясы. Бұл теория бойынша тілдегі сөздердің о бастағы көне дәуірінде бір буынды сөздерден құралғандығы. Ол буынның өзі дауысыздан басталып, дауыстыға аяқталатындығы. Жайында теориялық жаңалық ашып отыр. Яғни қазіргі көп буынды сөздер, олардың құрамында қанша буын болса, о баста ол соншама сөз болғандығы дәлелденеді. Яғни қанша дауыссыз дыбыс болса, соншама сөз түбіртек болғандығын айтады. Ол түбіртек деген сөз жеке сөздер ғой, бір буынды. Міне осы түбіртек теориясының негізінде ғалым бүкіл адамзат тілінің ортақ бір тілден тарағандығын болжайды, болжам жасайды. 24 ғылым кандидаты және 6 ғылым докторын дайындады. Көне түркі жазба ескерткіштері бойынша қанша менің ғылым докторлық шәкіртім бар. Сонымен қатар жағы морфология саласы болсын. Сосын діни салада да мен еңбек жазған адам. Діни танымы терең болғандықтан ақиқатты Құран Кәрімнен іздейді. Ғаламның ғажайып сырлары атты кітабы арқылы ислам дініне түсініктеме берді. Көз алмай оқып шығатын туынды ұсынды. Мен діни әңгімен 5 жасымнан бастап тыңдадым. 5 жас деген қайда жатыр? Ол кезде адам қабілеті өз. Сол тыңдаған әңгімелерім кәдімгі тасқа басылғандай бір сөзін өзгерсіз айта аламын. 18-ге дейін мен әңгіме тыңдап өстім. Жалғыз әкемім мен сол кездегі ең ірі ғұлама деген жағы Бұхардың медресесін бітіріп жатқан Ташкентте оқу орындарын бітірген адамдардың бәрі біздің кезімізде тірі болды. Солардың әңгімелерін тыңдадым. Ұшан теңіз әңгіме тыңдадым. Соның бәрі ұмытылмайды менің немде, сақталып қалды жадымда. Сосын соның мысалы мен басында жоспарлаған кезде бір кітап қана жазып қоямын деген жоқ. 10 кітап жазам деген. Мен адам ата хауа ана туралы ғана бір ақ кітап қана жаздым. Роман сияқты кітап оқып қарасаң, соның мазмұны, оның барлық стилистикасы, мәні енді
tangalarlık. Gılımdı dünyanı filosofiyalık turkudan karastırıp, iminle teologiya gılımının baylastırıp, din degenimizde gılım koy. Biz din degende bir lüküen bir tanga jayıp de olamayız, ol da gılım. O gılımdı bilimmen baylastırıp, köp degen enbektir jazdı. 1997 yılı өгіздегі оқушылармен қазіргі оқушылардың деңгейі екі басқа. Сондықтан оны өзгертуге жаңартуға тура келіп отыр. Соған өзгертуге жаңартуға мен уақытым жетпей жатыр. Бірақ сұраушылар өте көп. Кейбір мысалы Гөлеп қаласынан осы кітабыңызды сатсаңыз 500 данасына алған болар едік деп өтініш жасағандар бар. Жер-жерден барлық облыстардан сондай өтініштер түсіп жатыр. Basında sol ana kara pazarda evvel bizim konu 500 denge oldu. Birte 1500, 3000 kadı inşaat bed. Bütün gılımı, ruhani muralarının, bayarlığının top top gegendegi erekşeligi ne degende? Bu Allah Subhanahu Taala'nın tura yolun körsötötün ilimmen köpçülük kavmga gılımı tilde jetkizip bergendiginde de aytar edim. Бүгінде 6 баланың әкесі, сондай-ақ немере сүйіп үлкен шаңырақтың ақсақалына айналды. Жары Бақытгүл Райхан қызды, ғылым саласын қуған жан. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетінің дипломатия аударма кафедрасының доценті. Берікбай Сағындықұлының бүгінде қолға алған зерттеу объектісі тың дүниесі, ол ғаламшар азаматтарының тілінің түбі бір екендігін дәлелдеу. Дүниежүзінде 5000-нан асам тіл болса, сол тілдің негізі бірақ тіл екенін анықтап шықтым. Қазір өз басым 100% анық екеніне сенемін, бірақ өзге жалғыз өзім болып тұрмын, соңымнан еретін ізбасар табылмай жатыр. Табылмай жататын себебі өте қиын. Математиканы меңгеру керек. Математик жолымен дәлелдеді. Өйткені бізде қалған мыңдаған жылдар бұрын болған оқиғаны білетін жағы ешқандай дерек жоқ. Сақталмаған ешқандай дерек. Сондықтан оны тек қана математикалық жолмен ғана шығаруға есептеуге болады. Егер біз түркологиялық кеңістікті алып қарайтын болсақ, 40-тан астам түркі тілдерін салыстырып еңбек жазған Шербак дейтін мықты түрколог болды. Осы түрколог 40-тан астам түркі тілдерінің материалдарын салыстырды. Бұл еңбектің бір ұқсастығы, сол Сағындықұлының еңбегінің Шербақтың еңбегіне бір ұқсастығы, бұл кісіде көптеген түркі тілдеріндегі дыбыс сәйкестіктерін салыстыра келіп, жаңағы түбіртек теориясына барар жолын ашқан. Жақсының аты, ғалымның хат өлмейді. Ал Берікбай Сағындықұлының жазған тың дүниелері де, заты да ұмытылмайды. Осынша бай материалды меңгерген адамның қазір қазақ тілінің проблемасына бармауы ол дұрыс болмас еді. Сондықтан қазақ тілінің лексикологиясын ол кісі жаңа тұрғыдан жазып бастады. Оған арналған оқулығының бірінші кітабы шықты. Енді қалған кітаптарын әрине күтеміз. Ол жерде сөздің мағынасына, сөздің түсінігіне, пайымға, жалпы сөзді тануға байланысты айтылған ойлары өзгелерге ұқсамайтындығын. Тіл тарихын зерттеу бізде мамандардың жетіспеушілігінен ба, әлде мәселенің күрделілігінен қиындығынан ба, осы жағдай бізде әлде де кешеуілдеп келе жатыр. Мысалы тіл тарихынан мамандарын саусақпен санап айтуға ғана болады. Соның бірі әрі біреге осы мекен. Сондықтан да қазақ тілінің тарихын зерттеуді жаңа бір кезеңге шығару керек қойды ойлаймын. Үлкен ғұлама тұлға, үлкен тәрбиеші, біріншіден үлкен отбасының отағасы, атасы болатын болса, білім, ғылым жағынан студенттерге білім тәрбие беру жағынан үлкен ұлағатты ұстаз деп айтуға болады. Барынша әділ шешеді, үлкен кісі ғой, тереңнен ойлайды, байыппен пайымдайды, содан кейін барып өзінің ойын айтады, көп нәрсені ішінде сақтайды, сыртына көп шығара бермейді. Адамға көмек қолын аямайтын кісі. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын демекші, Сағындықтың ұлы Берікбай танымы терең ұстаз, ғаламның ғаламат сырларын аша білген ғалым.